Бүгінгі жастар шетелден діни білім алуға ерекше құмбыл. Себебі не? Біздің жалпы тарих беттерімізді қарайтын болсақ, бізде бірнеше кезеңдерден қиын жағдайды басымыздан өткердік. Сондықтан болса керек, бұл салада кішкене кереде қалып қойып болған жағдай болды. Бірақ қазіргі таңда Құдайға шүкір, көп мамандарымыз бар. Дін саласында білікті, білімді мамандарымыз жеткілікті. Қазір жастарымыз бәлкім оның барлығын тікелей жаңа тізе бүкіп өзге елдегі шейхтардан, өзге елдің сондай мамандарынан оның дұрыс бұрыстығына қарамай білім алуды дұрыс санайтын шығар. Десе де өзімізде қазір шет елге қарағанда өзімізде атап өтер болсақ, мысалы Алматы қаласындағы Нұр Мубарак Егемен Ислам Әдебиет университетінің өзі қазіргі таңда шет елде білім алуды қажет етпейтін бірден бір жоғары оқу орны ислами білімі. Ол жерде білікті мамандарымыз жеткілікті. Әрине де өзіміздің түсінігімізде Ханафи мазхабының төңірегінде соның аясында түсіндіретін шетелдік ғалымдарымыз да жеткілікті. Егемен елдерінен келген бірнеше ұстаздарымыз бар. Мінекей бұл ұстаздардан қазіргі таңда бірнеше шәкірт тәлім алып жатыр. Олар мынау еліміздің басты деген мешіттерінде орын алып, халыққа қызмет еткен жайлары бар. Сондықтан да уақыт әлі көрсетеді. Осы ғылым ордасынан әлі көптеген шәкірттер тәрбиелеп өссе, жарқын болашағымыздың әрі де бақытты болатын, баянды болатындығына сенімдіміз. Енді діни білім деген кезде біздегі оны қалай түсінеміз? Біз жүйелі түрде білім алу мәселесі бар. Енді білім алу деген кез келген әлеуметтік желідегі бір шейхтан бір уағызын тыңдау, ол бір жүйелі білім алу жүйесі болмас. Оны бір арнайы өзінің этаппен жүйелі оқыған кезде ғана ол белгілі ілімді, белгілі кітапты тәмамдаған болады. Сондықтан да бір ғылым ордасы, немесе жаңа өзіңіз айтқан қашықтан оқыту мәселесі қазір басқа университеттерден кездестірмедім. Бірақ шет елдерде өзіміздің жайып өткенімізге түсінуімізге сай, өзіміздің болмысымызға сай келетін, өзіміздің Ханафи мәзхабында түсіретін бірқатар ғалымдарды шет елдерден шақыртып, жоғары оқу орындарында дәріс бергізіп жатқан университеттер бар. Жаңа айтып өттім, өзім нормалдың өзіміз істегендіктен шет елден жылда 10-ға тарта ғалымдарды шақырып отырамыз. Білікті деген және өзіміздің осы Ханафи және Матурди саласында зерттеп, жазып, сызып жүрген ғалымдарды біз жоғары оқу орнына шақырту арқылы арнайы курс өткіземіз. Сонда шәкірттеріміз әрине әлемдік деңгейде болып жатқандығын тек қана Қазақстанмен ғана шектелу емес, әлемдік деңгейде немесе өзі сол шетелден келген жақтан Қазақстанның туралы көзқарастары немесе Ханафи және Матуридидің басқа да кең аясын шетелдік ғалымдардан тыңдап жатқан жайы бар. Енді міндетті түрде қашықтықтан болмаса да ғалымдардың бізге келіп дәріс беріп жатқан жайын көптеп кездестіреміз. Бұл тек бір ғана Нұр Мубарак университетінде емес, бұл мемлекет тарапынан қолдау табылып көптеген жоғары оқу орындарында бұл іске асып жатыр. Сондықтан бұл іс қашықтықтан болмаса да тікелей іске асып жатқандығын айта аламыз.